Хабарымызды жалғастырамыз. Жақсының аты, ғалымның хаты өлмейді. Жерлес ақын, қоғам қайраткері Кәкімбек Салықовтың туғанына биыл 86 жыл толып отыр. Айтулы дата орай Петропавлда ақынның Сырымбетте мектебі атты жыр жинағының таныстырылымы өтті. Кәкімбек Салықовтың жарық көріп отырған жаңа еңбегі екі бөлімнен тұрады. Алғашқы тарауында ақиық ақын Сырымбет өлкесі жайында жырласа, екінші бөлімінде қаламгер өзі білім алған мектебі туралы жазған екен. Кәкімбек Салықовтың 85 жылдығына орай басылып шықты. Жібек жолы баспа үйінде қордың мақсаты Кәкімбек Салықовтың шығармаларын жинақтап зерттеу. Жиында өңірдің зиялы қауым өкілдері сөз алып, жинақтың ұрпақ тәрбиесінде алар рөліне тоқталды. Кітап облыстық әкімдіктің қаржыландыруымен жарық көрген. Облыс әкімі осы кітаптың шығуына қаржылай көмектесіп, бүгін соның арқасында кітап шықты. Біздің елдің тумасы, Шалақын ауданының Еңбек ауылының тумасы, елімізге танымал белгілі азамат кітапты өлеңдер мен әндер шығармашылық көп. Соның ішінде достарына арнаған, жолдастарына, сыныптастарына арнаған. Кәкімбек Салықов көз тірісінде жазып қалдырған жыр жинақтар бүгінде оқырман қауымның зор сұранысына ие. Ал осы жолғы сиясы кеппеген туынды мыңданамен алматылық баспада жарық көрген. Енді тың еңбекті жерлестеріміз өңір кітапханаларынан алып таныса алады. Бақсат Оқасов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.